Даниярдың ұлттық бірыңғай тестілеуден 140 ұпай жинауы Қазақстандағы білім инновация лицейлер жүйесінің үлкен қуанышы. Павлодардағы дарынды ер балаларға арналған білім инновация лицей интернатының директоры бұл жетістіктің лицей ұжымы үшін зор мәртебе екенін айтады. Мұндай жоғары көрсеткіштерге үлкен еңбек пен асқан жауапкершіліктің арқасында қол жеткізілгенін айта келе білім ордасының басшысы лицей ұстаздарының қолдары қалт ете қалса, түлектерге қосымша дәріс беріп, дайындық сабақтарын ұйымдастырғанын алға тартты. Күні кеше Данияр Уәлиев білім инновация қоғамдық қоры жариялаған соңғы үлгідегі MacBook-ты иеленіпті. Бұл Павлодар білім инновация лицейіндегі алғашқы қуанышы емес. Осыған дейін де түрлі олимпиадалық көрсеткіштер халықаралық деңгейде, республикалық деңгейде көптеген оқушыларымыз жетістік алып келіп жатыр, бірақ дегенмен де ұлттық бірыңғай тестінде осындай максимум 140 ұпай жинау тарихымыз алғашқы рет, оны аса басып атап айтқым келеді. Бұл жетістіктің арқасында үлкен еңбектер, үлкен жұмыстар бар екен белгілі. Айта кетейік, 6 маусым күні Павлодардағы дарынды ер балаларға арналған білім инновация лицей интернатының түлегі Уәлиев Данияр Арманұлы ұлттық бірыңғай тестілеуден биыл бірінші рет ең жоғары балл 140 ұпай жинады. Біздің арна тілшілеріне сұхбат берген озат оқушы жеңісімнің басты құпиясы сыныптастар арасындағы білім бәсекесі деген еді. Негізінде Данияр энергетика саласында инженер мамандығын меңгергісі келеді екен.